Биыл Семейде мұз модулінің құрылысы басталады. Бүгінде инвесторлар тартылып, жобалық сметалық құжат әзірленуде. Бұл туралы қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің 2018 жылғы жұмыс қорытындысына арналған баспасөз мәслихатында айтылды. Бас қосуға шаңғы спортынан Азия ойындарының күміс жүлдегері Ердос Ахмадиев, кикбоксингтен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Арнал Қанапьянов пен таэквондодан әлем кубогының иегері Дамир Советхан қатысты. Қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің мәліметі бойынша былтыр қаламызда 1600-ден астам спорттық шара ұйымдастырылған. Халықаралық, республикалық және облыстық деңгейдегі жарыстарға 427 спортшы қатысқан. Қосымша 16 спорттық нысан салынып, халық игілігіне берілген. Осының арқасында бүгінде Семейде жиыны 391 спорттық нысан жұмыс істеп тұр. Халық арасында салауатты өмір салтын насихаттау мен спортпен шұғылдануға тарту мақсатында былтыр Абай арена мәдени спорттық кешенінің құрылысы басталған болатын. Жоспар бойынша нысан биыл желтоқсан айында пайдалануға берілмек. Сондай-ақ семейліктер көптен күткен мұз модулі салынады. В этом году планируется построить. Биыл қалада жабық мұз модулінің құрылысын бастау жоспарланып отыр. Онда конькишілерге арналған 400 метрлік жарыс жолы болады. Жоба қолымызда. Өздеріңіз білетінде біздің конькишілер ашық аспан аясында жаттығады. Мұндағы мұз желтоқсан қаңтар айларында ғана жарамды. Ақпаннан бастап сапасы төмендейді. Жабық мұз модулінің арқасында біздің спортшылар жыл бойы жаттыға алады. Мұз сарайының айналасына заманауи спорттық нысандар орналасады. Бұдан бөлек оның ішінде екі корт болады. Бұл өз кезегінде қалада шайбалы хоккей, мәнерлеп сырғанау, шорт-трек, керлинг пен спорттың өзге де жаңа түрлерін дамытуға септігін тигізбек. Мұз модулінде спортшылар ғана емес, тұрғындар да жаттыға алады. Құрылысы көктемде басталатын мұз модулі келесі жылы пайдалануға берілмек. Бөлім жетекшісінің айтуынша, былтыр қалалық балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі жанынан бұқаралық спорт түрлеріне арналған бөлімше мен спорттың 18 түрінен мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бөлімше ашылған. Дамуында ерекшелік бар жандардың құрама командасы қалалық облыстық спартакиадаларды жақсы нәтиже көрсетіп, республикалық жарысқа жолдама алған. Бұдан бөлек еркін күрестенде ауыз толтырып айтатындай жетістіктеріміз бар көрінеді. Впервые за долгие годы көп жылдан бері алғаш рет еркін стильдегі палуандарымыз конфедерация кубогын жеңіп алды. Тұңғыш рет Қазақстанның командалық чемпионатын облыстық құрамамыз жеңіп алып, аймағымыздың намысын қорғап шықты. Өздеріңіз білетіндей біздің құрама командамыз ұзақ жылдар бойы бұған қол жеткізе алмай келді. Бүгінде 5 семейлік спортшымыз алдағы олимпиадалық ойындарға баратын Қазақстанның құрама командасына үміткер болып отыр. Бас қосуда президенттік сынақтар жайы да сөз болды. Былтыр жазғы президенттік сынақты 40 мыңнан астам адам тапсырған болса, қысқы сынақты 23 мыңға жуық адам тапсырыпты. Биыл жарыс 1 ақпанда басталады. Оған түрлі жастағы барлық қала тұрғындары қатыса алады. Мұрат Құржықаевтың айтуынша, қаламызда шаңғы спортын дамыту мақсатында арнайы жаттығулар қолға алынбақ. Ол үшін шаңғымен шұғылдануға ниет білдірген балалардан құрылған команда жасақталмақ. Жаттықтырушы Ердос Ахмадиев жеткіншектерді мектептерді аралап жинамақ. Мен 23 жыл айналыстым. Қойма қаламда жаңа айтып өтті қабыл бұл жерді. Өзіміз білеміз өйткені мына жілдіктен шағып майын іштеп болып қалдым. Сондықтан біздің флотта болашақ спортшыларымызды, жас спортшыларымызды сол деңгейге жеткізіп өзімізден мақтанамын. Өзіміздің қолымызда. Бөлім мәліметі бойынша былтыр халықаралық жарыстарда облысымыздан 235 спортшы, республикалық жарыстарда 324 семейлік, облыстық деңгейдегі додада аймақтан 658 спортшы жүлделі орындарға ие болған. Спортшылар қатарын көбейту мақсатында қаламызда биыл күреске арналған барыс арена мен кёкушинкай каратэшілерге арналған залдар ашылады деп жоспарланып отыр. Атап өтерлігі спорттық нысандардың басым көпшілігі жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен жеке меншік серіктестік бойынша салынуда. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.